петропавлдық кәсіпкер әсел хамитова алдағы саяси доданы асыға күтіп жүр кандидаттардың сайлау алды бағдарламаларымен де танысыпты енді наурыздың 19- тоғызыншы жұлдызында өз учаскесіне барып таңдау жасамақ мұны өзінің міндеті санайды очень важны потому что саяси науқан өңіріміз бен еліміз үшін өте маңызды әр азамат сайлауға жауапкершілікпен қарауы керек яғни әрбіріміздің бойымызда дауыс беретін кандидат біздің өмірімізге оң өзгерістер әкеледі деген сенім болуға қажет қазір депутаттыққа үміткер жандар өз бағдарламаларын халыққа таныстырып тұрғындардың мәселелерін тыңдауда бұл ретте бизнес аласында жүргеніне он жылдан асқан нәсел хамитованың айтары бар То мне бы, же, обли, жизнь, там, бизнесу, мен шағын бизнеске көп көңіл бөлінсе деймін артық салықтар алынып тастағанын қалаймыз мұндай өзгерістер орын алса кәсіпкерлердің ісі өрге домалар еді жалпы сайлауға қатысу үшін 14 төрт астам қазақстандық өз кандидатурасын ұсынған оның 550-ден астамы солтүстік қазақстандықтар самал Жұнысова, вадим мударисов мтрк